Ауыл аманаты жобасына өтінім қабылдау маусым айына дейін жалғасады. Биыл бұл жобаны іске асыру үшін облысқа 3 миллиард теңге қарастырылған. Шарттары белгілі, ең бастысы кәсібімді ашсам деген талпыныс, немесе бар кәсібімді дамытсам деген құлшыныс. Осылайша ауыл тұрғындары 2,5% несие ала алады. Негізгі талаптары ол несие алушының жеке кәсіпкер болып тіркелуі. Басқа да несиелер бойынша мерзімі өткен жарна болмауы, мемлекеттік кірістер органдар алдында берешектері болмауы, несие алушының жасы зейнекерлік жастан аспауы тиіс. Несиені кепілмен қамтамасыз ету, кепіл мүлкі қалада орналасқан жағдайда 70%, ауылдық елді мекенде орналасқан жағдайда 50% болып табылады. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы жүргізу үшін қажетті жағдайлардың болуы ол жер телімі, қора және тағы басқа. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы өндірістік кооперативіне мүшелікке кіру, қаржыландырылған жоба аясында өндірілген өнімді ауыл шаруашылық өндірістік кооперативке өткізу.